Енді қазақстандықтар 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап әділ мемлекет бір тұтас ұлт гүлденген қоғам заңнамасына сәйкес мемлекеттік тіркеуден өтпеген шетелдік автомобильдерді 200 000 теңге мөлшерінде төлем жасап заңдастыра алады. Тек бұған қойылатын талап аталмыш көліктер елге 2022 жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін кірген болу керек. Бұл туралы полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары мәлімдеді. Заңнамаға енгізілген өзгертулерді естігеннен кейін шетелдік нөмір таққан жүргізушілердің төбелері көкке бірер жетпей қалғаны рас. Себебі шекарасып шапқылап қалтасын қаппайтын соммаға арзан көлік әкелгендердің барлығы көлігін заңдастыруды армандайды. Ал бұл жаңалық қарашаның қуанышын еселей түсті. Десе де қойылатын талаптар да жоқ емес. Мәселен, егер сіз сырттан темір тұлпар тасып, қазақи нөмір таққыңыз келсе, алдымен электронды үкімет арқылы өтініш беруіңіз керек. Барлық қажет төлемдер уәкілетті орган автомобильдерді заңдастыру туралы шешім қабылдағаннан кейін жүзеге асырылатын болады. Кроме того, Министерство внутренних дел разработан был. Аталған жоба ағымдағы жылдың 29 қарашасында жария талқылау рәсімінен өту үшін Ішкі істер министрлігінің ресми сайтында орналастырылды. Сонымен қатар жобаға сәйкес шетелдік автомобильдерді заңдастыру 2023 жылғы 1-ші қаңтардан басталып, 2023 жылғы 1-ші шілдеге дейін жалғасады деп болжануда. Жобаның шарттары мен электрондық үкімет порталы арқылы танысуға болады. Средства будут могут подавать граждане. Заңдастыруға жататын автомобильдер іздестіру базасында тіркелмеуі, бұрынғы тіркелген жері бойынша есептен шығарылуы, толық кедендік тазартудан өтуі тиіс. Беларусь Республикасында, Ресей Федерациясында және Арменияда тіркелген автомобильдер үшін кедендік тазартудан өту талап етілмейді. Жалпы 2022 жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін Қазақстанға 300 мыңнан астам көлік кірген. Бұл тек ресми цифрлар. Дәл тізімі бізде қанша көлік мына Қазақстан Республикасына кірген шетелдік көліктер бізде жоқ. Бірақ енді мына сақтау полисін санасақ, 1-ші қыркүйекке дейін республика бойынша 300 мың көлік тіркелген. Басқа шет мемлекеттерден кіргізген. Бұрын Қазақстан Республикасында сары фонды мемлекеттік нөмірлерді ала отырып тіркеуден өткен армениялық автомобильдерде 200 000 теңге мөлшерінде тіркеу алымын төлеу арқылы заңдастырылады. Ал Қырғызстаннан әкелген көліктердің иелері өз қалауы бойынша еліктен шығару құқығынсыз 2025 жылғы 1-ші қаңтарға дейін тіркеуге мүмкіндік беріліп отыр. Көрсетілген кезеңнен кейін оларда еліктен шығаруға шектеу автоматты түрде алынатын болады. Зұлқарна Ермұратұлы, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпараты.